Қытай билігі Шыңжаң ұйғыр автономиялық ауданында лаңкестікке қатысы бар деген күдікпен 29 адамды тұтқындады. Оларға сепаратизм, заңсыз топ ұйымдастырды, заңсыз кәсіппен айналысты, этникалық арандатушылық әрекеттерге барды деген айыптар тағылған. Антитеррорлық рейд Үрімшіде мамырдың 22-сінде жойқын жарылыстан 39 адам қаза тапқаннан кейін басталды. Өткен айда 200-ден астам адам лаңкестікке қатысы бар деген күдікпен ұсталған екен. Олардың кейбіреуі өлім жазасына кесілді. Сонымен бірге полиция автономиялық ауданда 23 радикалдық және лаңкестік топтың әрекетіне тосқауыл қойды.